Қала әкімдігінде кадрлық өзгерістер орын алды. Осыған дейін қала әкімінің кеңесшісі қызметін атқарған Әмірбек Шаймағанбетов басқа қызметке ауысуына байланысты лауазымынан босатылды. Қала әкімі Ғанибек Қазантаев бас шаһардың әлеуметтік-экономикалық дамуына қоғамдық тұрақтылықты сақтауға сүбелі үлес қосқан Әмірбек Бердібекұлына алғыс білдіріп, құрмет грамотасын табыстады. Ал осы кезге дейін Қызылорда қаласының қорғаныс істері жөніндегі басқармасының бастығы лауазымын атқарған Руслан Намазбаев зейнетке шығуына байланысты Қазақстан Республикасы қорғаныс министрінің орынбасары қарулы күштер бас штабы бастығының 2021 жылғы 4 маусымдағы бұйрығымен өз лауазымын тоқтатты. Қала әкімі Руслан Бауыржанұлына ерекшелік ілтипат білдіріп, алғыс хатпен марапаттады. Сондай-ақ қала әкімінің үкімімен қалалық мемлекеттік сатып алу бөлімінің басшысы қызметіне Айдос Асқарұлы тағайындалды. Ал осы кезге дейін бірқатар облыстық басқармаларда қызмет атқарған. Бұдан бөлек Қызылорда тазалығы серіктестігінің директоры қызметіне Талғат Құлмағанбет тағайындалды. Ол біраз жыл коммуналдық салаларда жұмыс жасаған. Жаңа қызметке ие болған азаматтарға қала әкімі сәттілік тілеп, еселі еңбек етуге шақырды.